қанаттылар қырылуда қарағанды облысына қарасты бір ауылда құстардың жаппай қырылу жағдайы тіркелді ньюкасл ауруы немесе азиялық құс обасы деп аталатын індет шыққан бұл елді мекенде карантин жарияланды құстар арасында ньюкасл ауруының анықталуына байланысты нұра ауданы ахмет ауылының аумағында карантин белгіленсін осы шешім алғашқы ресми жарияланған күннен бастап қолданысқа енгізіледі нұра ауданы әкімдігінің 2023 жылғы 6 қазандағы шешімі мұндай шешім ауру және жаппай қырылып жатқан үй құстарының сынамалары зерделенгеннен кейін нұра ауданының әкімдігіне қабылданды ахмет ауылынан тауық өнімдерін әкелуге және ауру құстардың еті мен жұмыртқасын пайдалануға шектеу шаралары енгізілді ньюкасл құстардың жедел және тез таралатын вирустық ауруы ол тыныс алу органдарына асқазан ішек жолдары мен жүйке жүйесіне әсер етеді ньюкасл ауруы соңғы рет 2019 мың жылы қарағанды облысының осакаров ауданында анықталды